Армысыздар, әдебиет порталында сексеуілдің шоғы, әдеби танымдық еркін сұхбат алаңының осы жылғы алғашқы санын сұнып отырмыз. Сіздермен бірге мен Ұмтыл Зарыққан, және менің бүгінгі қадірлі қонағым, жазушы Жадыра Шамұратова. Жадыра ханым, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жазушы дегенде, бірінші тесті отырмды. Жазушы екеніңіз рас па? Журналист біздейміз ғой енді. Журналист демекші енді, сіз осы салада ұзақ уақыт істеп келе жатырсыз ғой? 20 жыл. Иә, кәсібіңіз болғаннан кейін, жұмысыңыз болғаннан кейін, мамандығыңыз болғаннан кейін әркіммен жүзде сөз сұхбаттасасыз. Бірақ жазушы ретінде, шығармашылық адам ретінде сұхбаттарыңызды да мен интернет желісінен таппадым. Енді ол аса маңызды да емес шығар, бірақ осы сізге оңашалық бір өзіңізбен өзіңіз жүру сол көбірек ұнайтын сияқты. Әлде басқа себептері бар ма? Журналист болғаннан кейін сұхбат беру емес, алу бізге рөлі сол жақын. Сосын енді жазушымын деп айтайын десең, енді кітабым жоқ, жаңағы өзі бір 10-15 әңгімен үшін сұхбат бергенде не айтамын деп ойлайсың. Сосын егер соңғы 10 жыл үзбей жазып келе жатқан болсаң, үлкен қаламгерлердің алдын көрген болсаң, ең болмаса үлкен әдебиет институтында оқыған болсаң, айтатының көп болуы мүмкін. Сол жағынан. Сосын енді жазатын адам көптің алдында енді көлбеңдеп жүре беру міндетті емес негізі. Жазу керек те ол. Мына шығармашылығыңыз туралы айтып қалдыңыз ғой. Сіз енді жас жазушылардың қатарынан емессіз, бірақ сізді мен осы алғаш есіміңізді осы Қазақ пен қала әдеби байқауындағы топ жарған кезде естіп, сол кезден бастап оқи бастаған екем. Енді халіміздің жеткенше осы әдеби үрдісті бақылап отырамыз ғой. Соған қарағанда сіздің осы шығармашылыққа кеш келуіңіздің болмаса қандай себебі мүмкін? Жоқ әлде уағында келдім деп ойлайсыз ба? 2018-де болды ғой, сентябрьде, қыркүйекте. Оған жіберген әңгімені 2017-нің тамызында жазып қойғанмын. Жалпы сол кезде бір 8-9 әңгімем бар. Бірақ процестің өзі қызықты, жазасың, өзің қоясың деген сияқты. Сол жаңағы бәйгені көрдім, оқып отырдым бәрін. Тақырыбы жақсы болды. Сосын көрейінші деп, сонда бірінші жібердім өзі. Алғашқы бәйгеңіз ба бұл сонда? Бұл менің алғашқы бәйгем. Алғаш рет жарияланғаным сол әңгімемнің. Оған дейін бірде бір әңгімем жарияланған емес. Қоржыңызда жатқан болды ғой негізінен. Жазған сұрақтарыңыз. Ол бір жағынан жақсы. Әрине. Жаңағы қайта қарайсың, қайта қараған сайын бір нәрсені көресің, асықпайсың ба? Сырасыз дейсің ғой. Иә. Бірақ екінші жағынан ол бір көнеріп кетеді екен негізі. Бір уақытта. Сосын уақыты да өтіп кетеді. Сосын жаңағы өзіңде жатырқап көңілің толмай қалады да, одан кейін ешкімге көрсеткің келмей, тіпті сондай болады ғой. Сол жалпы мына сіздің әңгімелеріңізді оқып отырып өзі барлық бірнеше жалпы шығармашылығыңызға тән бір ортақ тұтастықты, ортақ бір мотив дейміз бе, сондай бір құбылысты байқаған сияқтымын. Ана әйел тақырыбы, ана тақырыбы, оның үстінде жай ғана әйелдер, жай ғана балалар емес, мына өмірден, тағдырдан соққы көрген, жараланған жетім бала, жесір ана, болмаса жалғызды басты әке деген сияқты. Бұл тақырыптар сізге қалай келеді, несімен қызықты мысалға? Осы жөнінде кішкене оқырманға айта кетсеңіз, оқырмандардың көкейінде жүргенде осы бір сауал болуы мүмкін. Енді
газеттің адамымын да. Барған жағына материал алып қайтасың. Мақаланың жаңағы форматына келмейтін дүниелер болады. Мақала салуға болмайтын нәрселер болады. Бірақ ол сенің бір көңіліңде қонақтап, бір бүйіріңде қалып қояды да, кейін әсер етеді. Мен бір оқиғаны айтайын да, осы жерде. Иә. 2000 жылдардың басында біз жаңағы облыстық газетте болдым, сол кезде бізді балалар үйіне жіберетін жылдың аяғында. Мынандай үлкен компаниялар, мен Оралда болдым ол кезде. CCSIPM деген компаниялар жетім балаларға демеушілік жасайды, оларға сыйлық береді. Сол әуел балалар концерт қояды, біз сол барып қатысып отырдық сол кезде. Бір бала, кішкентай бала, төртте ме екен. Ондай бір өлең бар ғой, балалар айтатын. Папасы жоқ қасында, мамасы жоқ қасында, торғай туралды, торғай қалай күн көрер ме, осылай келеді. Соны айтып жатты да, микрофон ұстап тұрып, бақырып жылап қоя берді. Көре алмайсың оны. Содан концертінде берекеті кетті енді. Болмай жатыр, сосын ана баланы алып бара жатыр да, тәрбиешілер. Сонда айтып жатыр да, бала былай айтып жатыр, сендер маған керек емес куртка, сендер маған маман келеді деп айттыңдар ғой деп. Мысалы да, соны. Бір қиын болып қаласың енді сол кезде. Бала өтірік айта алмайды ғой негізі. Сонда анау ол өзінің қандай өлең айтып тұрғанын түсініп тұр ғой бір жағынан. Бір жағынан анау үлкен адамдардың алдау сұратқанын да түсініп тұр да. Анау шетелдік компания қымбат сыйлықтар әкеліп беріп жатыр, бірақ ол алданып тұрған жоқ оған. Сосын екінші бір жағдай есімде қалғанына. Мен мына бір новелла жаздым оған байланысты. Бізде мына облыстық газеттің бетіне балалар шығармашылығына байланысты репортаж беретін болдық. Сонда балалар үйіне барған кезде сурет салатын балалармен кездестік. Сонда бір баламен көп сөйлемейді, бірақ суреті мықты екен сол баланың. Үш күн болдық, сол қайтатын кезде шығарып салып, әңгімелер айтып, кейін суретін бастық. Артынан тәрбиешіден естідім, ол жаға бір әділетсіздіктер болып, колонияға кетіп қалып, қайтып, сондай бір қиындықтар көріп, бірақ ең соңында суретші болып шыққан екен де. Ол суретші дейді қазір, мен одан кейін көрмедім ол баланы. Бірақ анау баланың сол сондай қиындықтардан өтіп, ең соңында жаңағы адам болып кеткеніне қуанасың. Ол кейіпкеріңізді мен танып отырмын. Аты Еділ. Едіге. Әсел деген қарындасы бар. Айта беріңіз. Иә, сол. Сосын енді анау пойыздағы мазасы түсін дегенді жазған кезде бұл өзі шындыққа жақын дүние бір жағынан көркемдеп, екінші жағынан ішкі істердің газетінде жүрген кезде командировкаға шығамыз да. Петропавлда болдым, Павлодарда, тағы сол сияқты түзету мекемелерінде. Ерлердің түрмесінде боласың, әйелдердің түрмесінде болған кезде бір жүрегің ауыратын нәрселер болады. Ол жерде неше түрлі тағдыр, енді заң бәріне бірдей ғой. Адамдар өзінің жаңағы іс-әрекетіне байланысты жаза тартып жатыр десең де, оларды ана деп, әйел деп қараған кезде басқа көзқарас бар негізі ол жерде. Енді жаңағы әңгімеде бұл қылмыс жасаған әйелдің әңгімесі айтылады бір жағынан. Бірақ басқа да ой түйіп келесің ондай жерден. Ол олардың көздеріндегі мұңды жаза алмайсың. Қалай болғанда да ана ғой енді олар. Неше түрлі мысалы әңгімелерін естіген кезде 20 жыл бойына тиран күйеуіне шыдап келіп, ең соңғы сәтте жаңағы өзінің ашуына билей алмай өлтіріп алғанда әйел, сонда өкінеді, баяғыда ажырасып кетуім керек еді, мен балаларым үшін шыдадым дейді. Енді ол өмірдегі бар, қоғамдағы бар шындық енді ол. Әрине көркем шығармаға, көркем туындыға өнерге сұранады ғой енді журналистикада. Оны кейде газетте көтере алмайды, ондай ауыр шындықтарды. Енді мына қазақы балалардың болсын, жалпы
Аркандай баланын бир басынан кечкен кыйынчылыктары болот го. Кичинтай кезинде. Ал ата-анасынын айналасында болуу мүмкүн, ал мектепте болуу мүмкүн, алим жетилип көрүү мүмкүн, сондай алган комплекстер адамга канчалык таасир этет, мисалы, анын чыгармачылыгына, өмүрүнө, тагдырына. Эгер адам кичинтай кезинен көбүрөөк муңайган болсо, ал бир ой да көбүрөөк болотун сыяктуу. Оңаша болууга, оңашалык ойго жетелейт. Рахымжан Отурбаевдин да бир сухбатында айтатыны бар го. Ол кишиде акешесинен жетим калып, жанагы өзүн кыялында кеткендигин айтат да. Жанагы бала кезинде өзү бир алем жасап алган. Ол алем тарта берет го адамды туңгуюгуна карай. Сол кезде айтуу атасы менен эжеси мээрим менен силкип чыгарып алганын айтат да. Эпеси мен сол колумдан жасап алган алемдин ичинде, сонун ичиндеги акемме, сонун ичиндеги чечеме, сонун ичиндеги жакындарыма кетип курдумга кететин элим дейт да. Сонда айтайын дегеним, бул бир жагы тагдыр, бир жагы күрөшкөрлүк берет го адамга. Мисалга казак тарыхында 90 жылдар деген угум бар го. Мисалга сиздердин балалык чактарыңыз сол тушка келген болу керек, кателешпесем. 90 жылдар өзү токурау заман дейбиз, чын мененде бир күрдөлүү убакыт кой. Социалисттик режимден, жүйөдөн тасталган болуп, бир не капиталисттик эмес, не демократиялык коом эмес, бир тастанды, коомго тасталды да, адамдар өзүн өзү жоголтуп алды, өзүн өзү жоготуп. Сондай кезде өткөн балалык чак. Сиз баланын көзү менен карадыңыз го сол коомго. Сезинсеңиз да, сезинбесеңиз да, калай болмасын. Осы 90 жылдардын тагдыры әдебиетте әлде ашылмай жаткан сыякты. Әлде көтөрүлмөй жаткан сыякты. Сиз калай ойлойсуз осы тагдырды? Энди да айтыла баштады. Энди жаңа баланын көзү менен берүү дегенде биз энди Аягүлдүн чыгармасынан көрөмүз, мисалы да. Энди Думан агайларда, Дидар агайларда бар. Көрүнөт ул калыпта. Казыр эсиме түшкөндөрүн айтып отурам. Энди мына Тынбай агабыздын Периштелер өлүмү менен Рухтар жерден кетеди экөө бирин бири толуктуруп турган чыгарма. Осунун баарында сол убакыт, сол кезең бар. Мисалы мына Периштелер өлүмүндөгү кейипкерлердин баары биздин ауылдагы адамдар сыяктуу көрүнөт. Мисалы, бул баардык ауылда солай да. Әйелдердин, әйелдер туралы жазасы деп айтып жатырсыз да. Бул энди бир жагынан жакын да өзүнө. Экинчи жагынан орустарда әйелдер прозасы деген багыт бар. Буну энди бөлөк багыт деп булай карамайт, бирок бөлөк баарыбир назар салууга туура келип тур. Өзү табигый өсүп чыккан дейсиз го. Өткөнү оның ішінде жаңағы феминистік көзқарас болсын, қалай болғанда да олар мысалы жазып отырған әйел, ондағы кейіпкер әйел, әйелдердің мұңы, әйелдердің бақыт ұғымы, әйелдердің идеалы осының бәрін іздейді. Бұны әйелдер ғана басқаша өздерінше бере алады осы жағынан келгенде. Біз мысалы мен өзім Оралданмын. Қалай десем екен, қазақ әдебиетімен қоса орыс әдебиетін оқыдық. Менің кураторым Ирина Владимировна деген кісі болды. Ол кісі өзі жақсы әдебиетші. Сервантестен бастап жаңағы шығыс әдебиетін, әлем әдебиетін, сосын Ахматованы, Цветаеваны жақсы біледі. Бартан ишилер тууралуу мында Высоцкийларга окусунун онун баары әдебиетке куштарлык деп айта берет го. Эми сонун кылма кийин актап окуп издеген кезде Оралхандарды биз жакшы көрүп окудук экинчи курста түгөл окудук да. Мисалы Тынымбай агайды окуп жүрдүк сол кезде. Сол кисилер менен катар жагы орус прозасындагы әйелдер бар го. Виктория Токарева, Мария Метлицкая, мисалы кимдер бар? Рубина, Дина.
Петрушевская, біз осыларды Людмила, осыларды біз оқыдық, жақсы көріп оқыдық. Бұлар енді 70-ші жылы олар, сол уақыттағы әдебиет, бірақ жаңағы нәрсе ғой, ішіңе кіретті, көңіліңе әсер етеді. Сол жаңағы, олар совет заманының әйелдерін суреттесе де, біз одан өзіміздің аналарымызды, әпкелерімізді көрдік. Енді қазақ әдебиетінде 90-ші жылдарға, жылдардағы әйел аналардың төзімі, қиындыққа мойымағаны, бала шағасы үшін жаңағы қиындыққа арқасын төсегені бұл әдебиеттен әлі де көріну керек. Бұл неге керек? Жаңағы құндылықтар өзгерген қоғам дейміз. Бұл тұста жаңағы қазір бір қазақ қыздарын суреттеген кезде бір жеңіл ойлы, бір әйтеуір бүгінгісін ойлайтын шыққарлау образдарды суреттеуге бейімділік бар ғой негізі. Шын мәнінде олай емес енді. Бәрі де бар ғой, бірақ сол 90-шы жылдары мен ауылдағы апаларды, әпкелерімізді сол кезде көңіл күйін, сол кездегі жаңағы ала дорбаны арқалап, ауыл-ауылдар алып, тауар тасып, мысалы, үйінде тірлігін өлгеріп жатқан кездерін, бейнеттен қашпағанын, сөйтіп қартайғанын да көрдік. Бұл енді әркімнің күн көрісі өмірі десең де, бәрібір олар жауапкершілік сезінді ұрпақтың алдында. Бұл айтылу керек. Ешкімді кінәлаған жоқ дейсіз ғой. Айтылу керек, жазылу керек. Болашақта ойыңызда, жоспарыңызда бар шығар деп ойлаймын, осындай әйелдің жанының күрделілігін, аналардың рухының мықтылығын осы әйел тақырыбын бір ашатындай, осы қоғаммен бірлестіріп, заманмен бірлестіріп, бір толыққанды романның деңгейіндегі шығарма үшін ойыңызда бар шығар деп ойлаймын. Өйткені осы уақытқа дейінгі жүріп өткен шығармашылық жолыңыз соған қарай итермелейтін сияқты. Сіздің жаңағы тақырыптағы үзінді әңгімелеріңіз соның бір әрбір кейде бөліктері сияқты. Сіздің жазған дүниелеріңіз осы ана бала тақырыбындағы қазірдің өзінде тұтас бір романның үлгісін көрсететін сияқты, әрбір бөлімдері сияқты елестейді. Мысалға енді олай деп ойламадым енді. Жалпы бұның бәрі біздің жазушылар айтып жазып жүр. Мысалы әйелдер прозасы дегенде бізде олай бөлінген жоқ әрине. Бірақ біз мысалы Шәрбану Құмарованы оқыдық та, Бейсенова Шәрбану апайды оқыдық. Мысалы олардың бәрінде де әйелдің ішкі жан тереңіне үңілу бар, көресің. Енді қазір жазып жатқандардан мен бұрынна кімді, Айгүл Асылбекова Нөкербаева деген апай жақсы жазатын еді. Жаңағы Ділдар Мамырбекова апай, сосын Сәуле апай Досжанова, Камал Әлпейісова деген апай бар. Енді Айгүл апайымыз бар, Кемелбаева. Енді олардың бәрі де жалпы әйел тақырыбын жақсы жазып жатыр. Енді ол мысалы былай қарасаң, тақырыпты болсын, мәселе дегенде біз енді журналистика жағынан келеміз. Бір үлкен мұнара десең, әркім соған өзінің қалаға дерінше қосады ғой. Енді жағын ол Рахымжан ағайды айттыңыз. Мысалы Рахымжан ағайдың өзінде сол уақыт берілген ғой негізі. 90-шы жылдардағы кейде мейілдік деген кәдімгі бастан аяқ мұң сағыныш болады. Мысалы анау Тоқтышақ деген әңгіменің өзі керемет. Енді ол жалпы сол әңгіме туралы бөлек айтқым келеді да. Мысалы мынау қардан батырлар жасап қояды ғой ана бала. Сол анау көктем шығып еріген кезде анау жылайды ғой. Сонда
баланың ну еріп кетіп жатқан баланың арман мұраты ғой енді әлі жауға шабам деп әзірлеп қойған несі ғой енді сосын жаңағы сондағы ит енді әжесі айтады ғой анау сағыныштан өлуге айналды деп иттің көзінде парлап жас болатын бұл енді былай айтып жатқаным жалпы осы рахымжан ағайда бұндай әңгімелер көп екенін білемін анау неде де жалпы осы жазушы ретінде мысалға бірінші сізге не қызық тақырып па бірінші идея келе ме жоқ әлде бұдан да маңызды бір ішіңде әлі де пыспай жетілмей жатқан бір дауыс маңызды ма бір осы шығармашылық лабораторияңыз туралы айтып көріңізші қалай жазасыз мысалға негізі ұзақ ойланамын былай сосын әуел бір нәрсе әсер ететін сияқты сосын бір ішіңде жүреді жазсам деп ойлайсың да жаяу жүргенде бір жақсы жазасың ойда жаяу жүргенде өзіңе өзің жұмысқа кетіп бара жатқанда келе жатқанда автобуста бір сондай бір жақсы жазасың кейде түсіңде жақсы жазасың бірақ бір уақыт бір сондай бір төгіліп жазып бастаған сияқты боласың бірақ ертең қараған кезде өте нашар болып шығады да енді біздер мына газетте жазмыш істегеннің бір пайдалы жағы көп адамды кездестіресің неше түрлі әңгіме естисің көресің да жаңа әсерлер көп болады да и сол бұдан бұрынғы жұмыстарымда мысалы бұрын анау заң газетінде болған кезде сот медэкспертизада бару керек болады сондай кездер болады ғой енді жаңағыдай енді тірідей көресіз дейсің ғой иә жаңағы оның алдында облыстық газетте 10 жыл болдым сол кезде де анда мында жұмсайды жақыннан сезінесің болып жатқан нәрселерді ол жақсы енді екінші бұның бір кішкене бір салдар несі бір қиын тұстары ма кішкене иә қиындау тұстары мақала жазып машықтанып қалғаннан кейін жазып жатқан кезде әңгіме мақалаға ұқсап кетеді сондай қалам солай тарта бере ма иә сол жаңағы кейде өшіріп қайта жазуым керек болады өзі бір қатып сіресіп жансыз болып түсіп жатады да сөйлем сонымен күресуім керек болады сосын кейде мынадай жеткізе алмай жатқан сияқты айта алмай жатқан сияқты болып мылжыңдап кететін кездерім болады да оны бірақ кейін байқайсың енді ол адам өзі былай өзіне қарай білсе байқайды жетпей жатқан жерін бәрін де байқайсың ғой енді ол уақытпен келеді деп ойлаймын алда мысалға жазу мәнеріңіз өзгеруі мүмкін ба жаңа бір бағыттарда жаңа бір кеңістіктерге шығуыңыз мүмкін ба прозадағы бағыттар жанрлар туралы ойланатын едім да кейін қарап тұрсаң бұл өзі араласып кеткенін байқайсың да мынандай ара шегі бір біріне өтіп кеткен дұрыс айтасыз жанрлар араласып кеткен бұл жерде мысалы енді бір қатып қалған ереже де жоқ бір жағынан сосын екінші жағынан бұрын біздің жас кезімізде мына қазақ әдебиетінде осы дидар ағайлардың әлия апайлардың сұхбаттары жарияланатын еді модернизм постмодернизмге қатысты сол кезде соның мәнін түсінуге тырысып біз ой қазір енді оның да уақыты өтіп келе жатыр енді әр нәрсе өзінің уақытында бұрын ол жаңалық болатын негізі реализм өзіме жақын осы жақында кімнің дидар ағайдың дидар амантайдың жарық жолы деген романын оқыдым адырнадан автофикшн деп беріпті роман иллюзия автофикшн деген жаңағы мысалы өзіңнің басынан өткен ба әлде қиялдан ба оны мысалы айырып көрсетудің қажеті жоқ та мысалы сосын бірінші жақтан сөйлейсің ба әлде кейіпкерсіз бола ма ол немесе етістіктің бастауыштың арасына жасырып бересің ба өзің білесің да бұнда бір сондай еркіндік бар
бір жағынан публицистикалық стильде жазылады. Сонда деген осыдан бұрын сол тип қашып оқыған жаңа бағыттарды, ағымдардың бәрінің де түр-түрін көріп шығуға болады деп ойлаймын. Енді бұны өзі бір қызық басталады. Енді бұл жерде жаңа жазушының ерекшелігі физика, метафизика, астрономия, философия бәрі қозғалады. Сосын жаңағы басында кітап болады, ол жоғалады, кейін қайтадан табылады. Яғни адамзат өзінің о бастапқы болмысына оралады деген нәрселер ғой, олай. Бірақ оның екі ортада жаңағы кейіпкердің басынан өткендер қайра оралып отырады. Жаңағы жаратылыстану ғылымдарына қатысты өзінің пайым түсініктерін салады да, бұны оқу оңай емес. Оған бір дайындығы бар адам оқу керек. Яғни бұны бір асшылық, яғни оқи интеллектуалды әдебиет деу келе ме мысалы. Енді мысалы бұл жағынан қарасаң, мен өзіме оны өлшеп қарай алмас едім. Бұл біріншіден өте қиын, оған жағдай үлкен білім дайындық керек, арғы бергі әдебиетті, мысалы оның даму бағыттарын бәрін білуім керек. Екіншіден менде меже орташа жазушы болсам дегеннің өзі маған жетеді қазір өзімше. Өйткені бұл былай ғой, сен бірінші бір мақсат етесің, бір межені, сосын жайлап көресің өзің, адам өзіңнің нәрсесі ашыла береді ғой уақыт өте. Сосын жаңағы қазір орыстарды қарасаң, оларда жаңағы детектив дамып кетті, фэнтези бар деген сияқты. Бұл енді неге, бұл көпшіліктің сұранысына қарай. Мысалы орташа жазушы әдетте ол көпшілікке түсінікті жазады, сосын көп оқиды оны, олар қайта-қайта жаңағы сұранысқа ие болып отырады, көбірек сыналады олар, бірақ бәрібір оқырман табады дейсің. Оларда солай болады. Жаңағы енді әдебиеттің дамуына бұларда не пайда келеді деген кезде бәрібір ол оның әсері ықпалы болады деп ойлаймын. Өйткені мынадай жанрлар бар ғой, мысалы мына қарбалас қала тіршілігінен адамдар шаршап кеткен кезде келіп жай ғана оқи салатын, ештеңе жоқ оның ішінде, демалу үшін бар, сондай нәрселер бар, тыныштану үшін. Бірақ қазір жанрлар араласып кетті дегенде детективтің ішіне де интеллектуалдық әңгіме сала алатын жазушылар бар мысалы, да жаңағы реализмді жазып отырып та басқа бір батыл адамдар, батыл ойлар айта алатын адамдар бар деген сияқты. Негізі бұл жақсы, еркіндік бар. Қалай болғанда да әдебиет, ол бұл өзі процесс қой.